Өткен жылы Ақжайық, Сырым және Қаратөбе аудандарының аумағынан жүздеген бас мал ұрлады деген күдікпен ағайынды барымташылар ұсталған еді. Жылдар бойы барымтағып жұртты барынан айырған күдіктілердің үстінен бүгінде бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Қазір Ақжайық аудандық сотында 5 азаматтың ісі қаралуда, олардың 4-і ағалы інілі жігіттер. Барымтаны кәсіп қылған төрт ағайынды баукеспе мен олардың бір сыбайласы өткен жылдың сәуірінде қамауға алынған еді. Ұрылардан тек бір емес, бірнеше ауданның халқы зардап шеккен. Ағадал малынан айырылып, ұрылардан жапа шеккендердің бірі Махамбет Хабиев. 2015-тен бастап жоқ қой. Сол арты 2016. Сол 2016-та 4 бас жылқым шығып тұр. Ұзаққа созылған қылмыстық іске қатысты алғашқы сот отырысына келгендер ғимаратқа сыймады. Олардың айтуынша қолды болған малдың саны жоқ. Сот барысында жәбірленуші тараптың қорғаушысы Адат Мұханғалиев судьядан алдын ала тыңдауды өткізуді сұрады. Ол әуелі 700-ге жоқ жылқыға арест қойылса, кейін бұл шектеу алынып, күдіктілер қолда бар малын оңды-солды сатып жібергенін айтады. Қылмыстық топ қолды қылған құлқұйрықтардың барлығы заңды иелерін табады деген еді өткен жылы полиция қызметкерлері. Дегенмен әзір еш нәтиже жоқ, дейді жәбірленуші Аманжол Зейнуллин. Сотталушы тараптың да өз айтары бар. Жылқылар менің деп таң алды, бірақ тергеу кезінде олар екенін дәлелдеген жоқ, сондықтан бізге қайтарып жатыр. Осыған араларыңызды сұраймын, және сізді шақыртудың қажеті жоқ. Талап тілектерді ескере отырып, аудандық соттың судьясы Асхат Ғапуов қорғаушының ұсынған алдын ала тыңдау тағайындау туралы өтінішін қанағаттандырусыз қалдырды. Қылмыстық процесс кодексінің 321-ші бабына сәйкес және де жоғарғы соттың қаулысына сәйкес алдын ала тыңдау отырысы қай уақытта тағайындалатыны көзделген. Сонымен қатар қазіргі уақытта басты сотта талқылауы тағайындалып кетті. Соған байланысты алдын ала тыңдау отырысын тағайындау туралы өтінішіңіз қанағаттандырусыз қалдырып отыр. Жалпы бұл іс бойынша тергеу 8 айға созылып, алғашында күдіктілерге 8 оқиға бойынша айып тағылса, кейін қылмыстық эпизод саны 48-ге жетті. Барымтаны кәсіп қылған ағайынды Берікболат, Болатбек, Баубек Ешевтарға және Нұрхат Елеусізовке қатысты бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Сонымен қатар Ешевтарға қаруды заңсыз ұстағаны үшін және Болатбек Ешевқа бөтеннің мүлкін қасағана өрт қойып жойды деген айыптар тағылып отыр. Дегенмен сотта күдіктілер қылмыстарын мойындамады. Тағылған айып түсінікті ме? Тергеуде білген жауыңызға байланысты емес. Мойындайсыз, мойындамайсыз, ішінара мойындайсыз. Ешқандай мойындамаймын. Толығымен. Толығымен мойындаймын. Жақсы, түсінікті, отырыңыз. Үйір-үйір жылқырлап ұсталған барымташыларға қатысты сот үкімі әзірге қашан шығатыны белгісіз. Жәбірленушілердің жауаптары тыңдалды. Сот барысымен оқиғаның жай жапсары туралы алдағы шығарылымдарда тағы хабарлайтын боламыз. Гүлсара Марат, Ербол Миндығалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.